Шымкенттің тәртіп сақшылары тойда мас адам секілді билеген бала жайлы видеоны зерттеді. Полицияның мәліметінше, кәмелетке толмаған жасөспірімнің видеода мас күйде болмағаны туралы дерек расталмаған. Ал Сайрам ауданының полицейлері ұзақ уақыттан бері тұрғындардың тыныштығын алып келген қылмыстық топты құрықтады. Алдағы топтамада толығырақ. 2016 жылдың 23 қаңтарында YouTube желісінде кәмелет жасына толмаған жасөспірімнің Шымкенттегі Ақжол кафесінде мас адам секілді билеген видео жарық көрген болатын. Тәртіп сақшыларының айтуынша, кафенің әкімшілігі оқиғаның қашан болғандығын айта алмаған. Мекеме жұмысшылары онда алкоголь сусындарын кәмелет жасына толмағандарға сатуға қатаң түрде тыйым салынғандығын және кәмелетке толмағандардың шарларда тек ересектердің қарауында болатындығын мәлімдеген. Сонымен қатар видеоролик авторын анықтау мүмкін болмады. Себебі Абылайхан Ибрагим Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінде тіркеуден өтпеген және құжат алмаған. Қазіргі таңда тәртіп сақшылары кәмелетке толмаған жасөспірімді анықтау шараларын жүргізіп жатыр. Ал Сайрам ауданының полицейлері ұзақ уақыттан бері жергілікті тұрғындарды үрейлендіріп келген мал ұрлығын кәсіп еткен қылмыстық топты құрықтады. Күдіктілер әрі қара малдарды Сайрам ауданы тұрғындарының ауласына және қорасынан айдап әкетіп, ұрланған малдарды жергілікті базарларда төмен бағада өткізіп отырған. Қылмыстық топтың құрамы Сайрам ауданының 5 тұрғынынан құралған. Тәртіп сақшылары бау көспелерді 10 миллион теңгеге жуық қаржыны құрайтын 13 мал ұрлығы жайтына қатыстылығын анықтады. Қазіргі таңда ұсталған күдіктілердің үстінен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабымен қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер қамауға алынды. Айғақ заттар тәркіленді. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Саттар Есімбеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.